Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен бүгін Жанар. Мен бүгін Тока Бока Мир ойнайтын боламын. Біз бүгін қыдырып-қыдырып болдық, жаңа жылымызды өткіздік жақсы. Енді біз мектепке баратын боламыз. Тогда бізге мына жақта өзі біздің үйіміз, бірақ мына жақта 3 адам жатады. Бірақ бұл жаққа әлі адамдар келген жоқ. Ал мына жақта өзіміз, мен боламын. А мына менің подружкам екеуміз. Мына жақта мен отырамын, мына жақта ол отырады. Ал подружкамның аты бізде болады Айлина. Біз бүгін мектепке барамыз. Менде киім көп, бұдай емес тек. Менің нем мынау, и сумкам мынау, мына ішінде толған зат. Мына жақта оныкі, оныкіден ал. Ал біз видео бастаймыз, тоқтам. Мына жақта бізде скейтборд. Мына жақта тазалап жатасың ішін. Мына жақта біз тамақ жейтін боламыз, заказ береміз тогда. Бірақ заказ бересің жоқ. Бірақ енді сөзбен айтасың да. Или өзің аласың. Ал біз енді бастайтын боламыз. Кеттік. Тұрайыншы. Тұрайын мен де. Сен де тұрыпсың ғой? Иә, енді тұрсам не болыпты? Кеттік енді, бет қолымды жуып келейік. Мынандай дейін. Енді тісін жуайын. Жудам. Әкем маған да тісін болды. Болды, кеттік. Енді дайындаламыз мектепке. Сенікі заттарың бәрі дайын ғой, иә? Иә, бекі дайын, сендікі. Менде бәрі дайын, короче. Енді мен қазір. Сен не істейсің? Мен отырамын. Отырсам, отыр. Ина жуылады. Ноутбуктар. Жумайсың ба? Мен жуайын деп жатырмын киімдерімді. Менен аласыз. Жарайды. Сол жақта. Так, енді мен қазір кием. Не істесем болады? Порошок салайын. Так, жуылатын да жоқ. Мына жуылатын шығар. Так, онда не істейміз десек, былай бесінші болады өзі. Так, подружкам кеттік кейін, тез-тез бару керек. Так, мен де киінейін. Сен киіндің бе? Иә, киіндім. Бопты, онда мен де киініп алайын. Так. Болды. Біздің видео сіздерге ұнап жатыр ма? Комментарий жазыңыздар и бізге тіркеліп кетіңіздер и лайк басыңыздар. Так, кеттік. Апай жоқ қой. Кейін келетін шығар, отыра берейікші. Жарайды, онда отыра берейік. Осы сумка қойып қоятыны жоқ па? Білмеймін, короче, бұл жерге қойып қойсай. Артқы жаққа қойып қояйын. Мен сізді артқы жаққа қойып қояйын. Так, телефон керек. И маған осы керек, и осы керек. Мына жақта кішкене заттардың бәрін қалдырып кеткен ба? Білмеймін. Бүгін қаншасы? Бүгін 9 ғой. Үй тапсырмасын не берді кім? Үй тапсырмасына қазір жазамын. Так. Барлығына қайталап бердім, а? Иә. Бопты онда. Мен де дұрыс жазбадым ба? Так. Балалар келіп қалған шығар, иә, балалар, мына қыз екеуі. Сәлеметсіңдер ме? Сәлеметсіз бе? Отыр жайыңа, не істеп тұрсың? Аха. Так, кеше екеуің ғана келмедіңдер, иә? Иә, 2 күн сұрандыңдар сендер. Сабақты білесіңдер ма? Жоқ, біз енді 2 күн сұрандық қой. Жақсы болыпты. Бүгін қаншасы? 9-ы. Так, 9. Так, 9-ы. Мысалы, қараңдар, қазір көрсетемін сендерге. Дәптерлеріңе жазыңдар. Қараңдар, бізде мынандай, сендерге 100%-дан болатын болса, әр заттарың сендерге 100%-дан беріледі. Мысалы, сендердің ата аналарың айтсам, ананы істе десем, мысалы, жерге менің уже 0%-ым қалады дегендей болады. Ал бізде мыналар болса, тірлік істейтіндер үшеуі. Түсіндер ма? Иә. Ал бізде келесісін көрсететін болсақ, тақтаны сақтайық. Келесін көрсететін болсақ, бұл бізде энергия болады. Энергия болғанымен, істеуге 50%-ым қалды, менің істеуге 100%-ым бар деп айтады энергияда. Түсіндер ма? Иә. Аха. Ал бізден аяқта сіздердің бағаларын. Мысық, мысықтағы қанша пайыз бар екен, осыны үйге бересіңдер ма? Иә. Осымен бізде тапсырма аяқталды. Так, үйге, так, жазайын. 2 сабақ болады, түсіндер ма? Иә. Так. Телефонға жазасыңдар ма? Жоқ, дәптер бар ғой. Күнделігіңіз. А, мен, так, матемнен, балалар, үйге қандай тапсырма бердім мен? Апай, біз үй тапсырмасын орындамадық. Онда соны орындайсыңдар. Орындау. Орын десең, түсінесің шығарсыңдар. Иә. Қазақ тілінен қандай тапсырма берді? Қазақ тілінен біз орындадық. Қазақ тілінен бізге 34, 35-ші рет бердіңіз. Екінші тапсырма. Қазір жазамын. Так, 34 қанша дедің? 34, 35. Онда 36 мен опять 36. Әңгімелесіңдер ма? Екінші тапсырма тағы да. Так, болды, жазып алсыңдар, хотя сендер болады. Аха, сау болыңыз. Иә, сау болыңыз, апай. Мына сабақ тез аяқталды ғой. Так, так, салайын. Телефонда алсам болды. Сау болыңыз, апай. Иә, сау болыңдар. Ой. Так, мына қойып қояйын. Мынанды киіп алайын. Аха. Осы киімім бара берейін. Жоқ, киім алып келмепті. Аха, болды, кеттік. Пицца жеуге. Мына үйден жей салайық та. Қайсы қыдырамыз әшейін. Так, мына. Үйге ала салайық, а? Иә, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бізге пицца беріңізші. А, айта беріңіз, қандай пицца берейін? Сіздерде өзі қандай пицца бар? Мен мына бізде осындай. Қандайларын жасалған сіздерге? Бізге тогда мынаны, о, міне, мынаны берейін ба? Міне, бізге осыны бере салың, қанша болды? Так, міне, лақтырдым. Аха, рахмет. Тағы да бірдеңе алсай. Не аламын басқа? Ой, сенде бір. Тағы не керек сіздерге? Бізге ештеңе емес. Тағы да біреу салып бере салыңызшы. Екеу ма, үшеу ма? Оказывается, піскен салып берейін. Не салып беріңіз? Піскені. Маңыз. Мына лақтырылды. Қазір күте тұрыңыз, тағы да біреу салып бере салайын. Мына қане пісе бере салайын. Аха, міне маңыз. Міне лақтырдым. Аха. Жүр, мал өзің ал енді. Өзің айттың, өзің ал. Аха, сәлеметсіз бе? Бағана ғана айттық қой. Аяр, кішкене тұрайын. Бізге тогда мынандай бере сал, нан. Бізде бұяқта емес, біз просто аяқта заказ бересіздер. Болды. Кешірім сұраймын. Жүре кеттік енді жаққа. Жарайды. Жаққа отырайық. Жаққа отырайын. Мен жаққа. Қуаныштысың ғой, өз өзіңе. Қуанышты болмағанында пицца алып берің ғой енді. Жаққа пиццаны қоя тұр, кетіп заказ береміз. Е, бар анаға, анаға барып кел. Қанша заказ бересіздер? Бағанағы бізге пицца бересіз бе? Жарайды. Так, так, ой, не қылып тұрсың? Ой, жерге түсіп қалды ғой, мынау да бір. Түсіне де түсіп қалды дейсің, а? Так, екеуін бірдей пісе беріңдер. Жаман ыстық екен ада. Аха, міне тапсырсаңыз. Мен ана кетіп едім. Тағы да бізге біреу, ай, еще екеу әкеліп беріңіз, аха. Ну, жарайды, так, екеу қалды. О, екеуі де пісті. Өзім де жегім келіп тұрған. Бізге салафанға салып бере салыңыз, бағанағы тура сондайға болды. Аха. Міне. Аха, болды, қазір мен лақтырамын. Тогда міне, міне, міне. Аха, болды. Сау болыңыз. Сыпыңыз. Енді же. Не, күшті сәтті болды, иә? Кеттік енді. Я-я-я-я-я. Күшті болды, я, алып бергеніне рахмет. Болды, кеттік үйге деп жатырмын да. Мен біздің видео аяқталды. Сау болыңыздар. Комментарий жазыңыздар. Комментарий жазып, подписаться етіп, лайк басыңыздар. Менің видеом сіздерге видеом ұнады ма? Сонда комментарий жазыңыздар. Сау болыңыздар.